Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бірге Ерасыл. Бүгін біздер өзіміздің арнамызда ең бірінші видеомызды көретін боламыз. Алғашқы видеолар, алғашқы Майнкрафттан түсірген видеом және де алғашқы шыққан видеоны көретін боламыз. Жарайды, онда астыға түсе берейік. Жалпы осы видеоларды қараған шығарсыздар деген ойдамын. Егер қарасаңыздар, ойбай, уже подвалға ары қарай. Достар, жарайды. Міне, мына керек емес, керек емес. Жаңа үйді кім жарды? Тролль. Үй сатып алдым, контейнерден күшті заттар алдым. Жерден алтын таптым. Террорист болып қырдым. Кілтісті. Counter Strike 2, қыстық жерде атыс. Counter Strike 2-ді ойнадым. Міне, бірінші бір видео біздерде. Графикасы онша емес, әрине. Бірақ сонда да көрейік. Қол ойынға Subway Surfers. Жарайды, дұрыстап көрейік. Жалпы экранын дұрыстау керек, әйтпесе болмайды. Достар, тоқтаңыздаршы. Жоғары кескінді сапада тұр, бірақ мен экраным білмеймін, потому что вообще бұлдырлап. О, достар, міне, анық көрінді. Анық көрінген шығар, иә, достар, сіздерге. Міне, маған кішкене анық көрініп жатыр. Жалпы осындай қысқа метражды бір-ақ минут екен, достар, бір-ақ минут. Жалпы жай ойнағанымды көрсеткен. Жарайды, ендеше біздер келесі видеоға кеттік. Міне, Counter Strike, міне, Майнкрафт. Бұл кезде білесіздер, мен Майнкрафт емес, Кратсма ойнап жүрдім. Ендеше көрейік. Чайлд Кратсманда ескі ауылдар, білесіздер, ескі ауылды. Сіздермен амандасуды ұмытып кеттім ғой. Evet, olsun. Сәлем, достар, сіздермен бірге көрші. Сәлем, көрші. Ал видеомызға кеттік. Сәлем, көршінің үстіне ауылға депті. Жарайды, кеттік ендеше видеомызға. Бұл кезде типа мен ауылда тұратын адаммын, типа мен жар кетеді. Жерден алтын таптым деген видео. Если каналымызда жаңадан шыққан бір видео бар. Жерден алтын алмас таптым. Жалпы осы видеодан идея алған. Осы видеодан бұрынғы идеямды ала салдым. Нормально. Бірақ бұрында бұл жер болмаған сияқты ше. Алтын. Бұл жақта тек қана алтын болса, мен ана видеомда алмас, алтын бәрін тапқан болатынмын. Короче, қысқасын айтқанда, және біздерде контейнерден тағы бір видео шыққан болатын. Ал мына жақта тоже контейнер бар. Короче, кейбірін осы видеодағы идеяларды алып, жаңартып, күшті қылып түсірген болатынмын. Міне, менің айтпағым осы. Мына видео. Қанша минут, достар? 4 минут. 4 минут. Каналымыздан өздеріңіз былайша көрулеріңізге де болады. Неде жатқанын естімей жатсаңыздар, қазір короче. Ваша команда лучшая, кто у меня есть, чтобы перевести доктора Джеймса на безопасную. Утечка в Короче, типа жіберіп жатыр. Қашан болады мынау, типа өткіземіз өздеріңіз сол қала қарау. Короче, сондай, короче. Айта алмай қалдым ғой. Қарап аларсыздар. Құрметті кісілер. Міне, типа болды. Типа болды. Уф, достар, 10 аяқ жинап болдым ау, ал енді сонымен кеттім. Мына балықты келейін. Да, Өзімде ағаш бар. Жалғастыра Маңызды. берейік. Ну, типа, өзінің егіні бар. Үйі бар. Қараңыздаршы. Үйім, мына үйімнің артына болды. Менде пеш те жоқ екен ғой. Пеш те жоқ екен ғой сенде. Міне, балқытып жатырмын. Осыдан кейін бронялар жасайтын боламыз. Достар, мен өзіме алтын броня жасап болдым. Алтын броня жасап болдым. Енді мынаны саламыз. Ой, до конца күтесіздер ма енді? В общем, достар, сіздермен болған көрші, сау болыңыздар. Сәлем көрсетемісің ба хотя бы? Міне, мына Counter Strike'дағы видеоны қараңыздар. Хей, сәлем, достар, сіздермен бірге Расул. Бүгін біздерде не ойнайтын боламыз? Әрине, Counter Strike 2. Кеттік. Аха. Мен кіммін? Иә, әрине. Ешкім емес. Компот, компот емес, егер новичоктар Кеттік. келе жатса, менің шын есімім Ерасыл. Мені бұрынғы видеолардан білесіздер, мен одан компотқа ауыстырған болатынмын. Короче, қазіргі есімім Компот. Жарайды. Достар, ал енді Бұл кезде каналдың аты да басқаша, өздерің толық көріп аласыздар, маған қызық емес. Мынау енді бізде YouTube House бар деген видео вообще сотка ғой мынау. Мынау да тоже алынған анадан, и мынау да анау алынған. Короче, басынан бастайық, достар. Evet, көрейік ал. Міне, видео басталу керек қой, достар. Міне, қатып қалды. Мырза, сіз бар сатушысы. Не, Типа ақша. Ақша. Не, сөйлесеңіз. Кешіріңіздер, достар. Бізде ой болғанда ішім қалды. Алтын, міне. Мә, мынандай дәу үй. Достар, ойлаңыздар, YouTube House қой мынау. Мынау, мынаны қалай YouTube House дейсің, мынау өте дәу үй ғой. Болады ғой, иә? Бірақ бұны мен ана YouTube House'ты өзім тапсам, бұны Достар, скачать кетті. етіп алған болатынмын. Скачать етіп алған болатынмын. Негізі скачать етуге Жалпы болады, керемет достар. үй сияқты Бірақ да, мен иә? қатты слишком дәу болса, онша емес болып қалатынын білдім. Анда типа машиналар деген. Онда көліктер бар екен. Күшті, күшті деген. Екінші қабатын тексеріп, бірінші қабатын толып Мынау кетеді. слишком дәу, мынау кайф Онда да былайдан болады, негізі. болады. Футбол ойнайтын алаңы бар. Деген несі мынау? Міне, осындай үй, дәу үй ғой жалпы. YouTube House несі? Бұл Шошқан яғни. 100 адамның хаусы деп айтсам болатын шығар енді, дұрыс қой. Ал ендеше жалпы үлкен YouTube House'тар маған ұнамайды. Міне, мына кезде мен әдейі үлкен таңдадым, Екі өйткені адам ұнап тұрды. ұйықтауға болады екен, иә? Бұндай Жалпы үйлерді, бұяқта үлкен ұйықтайтын жер үйлерді көп. келесі видеода қалай скачать ететінін көрсететін боламын. Еще бөлек мирда емес, арнайы мирға, өзіңнің Енді мирыңа бұяққа скачать етіп бір алуды балаларды үйрететін шақыратын боламыз. боламын. Олар ютуберлер емес, бірақ сонда да достарымды мынандай дәу үйге шақыратын боламын. Короче, көрсететін боламын осындай Мәссаған. маған Главное, осы видео 10 лайк жинап тастаңыздаршы, өтініш. Не, типа мынау өзімнің бөлмем болды ол кезде. Онда типа анандай не жасайын деп жатыр. Көресіздер компьютерді қалай мен идея қылып жасағанын. Мынау идея ғой, идея. Мен де жасайтын шығармын бөлмеме өзімнің. Енді кеттік, достар. Келесі видеоға до конца өздеріңіз көріп аласыздар. А мен көргім тұрғаным жоқ. Міне, хейтер үйді қол кезде қалайынан салу керектігін білдім. Қазір ұмытып қалыппын. Міне, міне осы видео. Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. И бүгін мен не істерімді білмейтін боламын. Ой, білмейтін боламын дедім ғой, білмеймін. Шетелдерден бір жаңалықтарды сен зомбилар бір ауылдарға шабуыл жасап жатыр мынау үйім, дегенді короче, естідім. Мынау менің Бірақ типа қорам, онысы қора нақ білесіздер ғой. Анау менің дәлел хаусым. анық білмеймін. Түсіндіңіз ғой? Сондықтан жительдерден сұрамай ақ қояйыншы. Големдардан сұрасам, жақсы білетін шығар. Типа жынды. Ей, голем, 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 голем. Ей, голем. Міне, достар, видео Көрші, басталды. Қалайсың? Қалайсың дегеннен басқадан білмейтін. Голем. Асып тұрғындарына сонда түсінесің оның. Жоқ, анау байқалды да кірдім қой. Сонда зомбилар келген шығар уже. Мына зомби бұл кәдімгі типа қылыштары бар көп. Алмаз мечімді алайын да. Бұл кезде мен бай болдым, типа. Бірақ бірде бір мод жоқ екен. Қазір жаңа мод жаздым, мен осындай лерді скачать етіп алдым. Скачать ете алдым. Мен бұл не бүкіл Майнкрафтқа болатын. Міне, қараңыздар. Ал не? Не Міне, мынау? сияқты жауып Төбелесесің ба жатыр. не? Төбелесіп жатыр. Бізге жабылып жатыр. Опа, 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 Қатып жатыр енді вообще. Ё-моё, өлетін болдық қой. Құтқару керек. Кішкене қатып. Екі сары болып келші. Кейін Қатып қалды. Ё-моё, тағы өліп қалдым. Міне, типа кузница болып бұл Бар ғой. бар бұл жақта. Қазір оны. А! Қош, ей, қош, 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 қош. Ал, кет бар, кет бар. Ау, жабылмаң, шакалдар. Типа Нешін шакалдар деп шакалдар? қояды. На, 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 Мына на. зомбилар қайда білсең. Енді тағы біреу келмей тұрғанда. А, достар, кешіріңіздер, бұл Кратсман Ой, емес екен. Кратсманмен қосылатын тағы да бір ойын болған. Ол біздерде қазір есімде болса айтамын. Походу, бүткіл біткен сияқты. Өзім ана жақта қарап тұр. Ұмытып қалдым, короче, атын. Міне, мынау дәл сол Майнкрафт есте білетін болсаңыздар. Ол жақта тоже очки киген блатной жительдер де болған. Сондай Анда жительдер өлген. бар болған. Барлығы бітті ау, иә? Олар қазіргі дүниеде жоқ. Бітсе Жоқ, бұл болады. Майнкрафт ойынының фейк Бітсе болады. түрлерін ойнадық қой ол кезде. Сосын ең ұятты видео ол жерде мультикті өзі Достар, бүгін біздер бір мод. Оған өзім абыроймен, өз тіліммен О, енді біз оны өлтіреміз. Алған жоқпын, енді өзімнің ойыммен О, не болды? Видеолар бар. Қашыңдар, қашыңдар. Типа осы жерінен А? өздеріңіз көре аласыздар. О, вот, урод, құтқару керек маған. Міне, типа айтаған сол Құтқарам. Ай, ой. Құтқар, құтқару керек, құтқару керек. Алып кетейік.